президенттің оқыған дәрісін Еуразиялық экономикалық одақтың алдағы 15-20 жылға арналған жол картасы деп атады Еуразиялық ықпалдасу институтының директоры Жанаргүл Құсманғалиева. 20 жыл бұрын елбасы Еуразиялық экономикалық одақ жобасын ұсынса, бұл жол ұйымның бағыт-бағдарын айқындады. Үш елдің сарапшылары президент Назарбаевтың жаңа бастамаларына жоғары баға беруде. Елбасының дәрісі Беларусь пен Ресей сарапшылары арасында қызу талқыға түсті. Біз барлық ақпарат алаңдарын саралап шықтық. Тек ғаламторда дәріске қатысты 8 миллионнан астам пікір жазылды.